Перулық андақ экстремалды суға орай орнығуының нәтижесінде кішкентай балалар ауырып қайтыс болуда. Ауқымдары бірлескен арнайы операцияны АқШ, Италия және Колумбия полиция қызметкерлері өткізді. Юнонның ғаламшар аралық станциясындағы 5 жылдық саяхаты ең маңызды сәтке келіп жетті. Перулық андақта эстермалды суға орайының орнығуының нәтижесінде кішкентай балалар ауырып қайтыс болуда. Бұл туралы Перу билігі хабарлайды. Олардың мәліметінше таулы аудандарда соңғы 2 айда пневмония мен респираторлық дерттен кемінде 5 жасқа дейінгі 48 бала көз жұмған. Теңіз деңгейінен 4,5 шақырым биіктіктегі кенттерде ауа температурасы 18 градус Цельсийге дейін түсуде. Ұйқыдан тұра сала жиендеріме тамақ әзірлеудемін, өте суық. Осы ретте мұндағы елді мекендегі бір ғана медпункт аяздан тоңғандарды емдеуге қауқарсыз дәрі-дәрмек жоқтың асы. Күн өте салқын болғандықтан көптеген балалар ауруда, оларда бронхит, сол үшін біздер үйді аралаудамыз. Билік өкілдерін айтуынша, суға орайы Перудың 12 аймағындағы тұрғындардың 4 миллионына қауіп төндіруде. Қар, жел және аяз салдарынан үй жануарлары қырылуды, әсіресе жас төлдер. Бұған малшылар қазіргі жағдай тек басы ғана ма деп алаңдайды. Қазір аяздың салдарынан 4 түлік әлсіреуде. Қыркүйек қазан айларында олар жел мен жемнің аздығы салдарынан қырыла бастайды. Азаматтық қорғаныс ұлттық институтының дерегі бойынша аяз салдарынан 10 мың гектар егіс алқабы, соның ішінде 120 гектары толығымен жойылған. Сондай-ақ 33 мың бас өлген. Ауқымды және бірлескен арнайы операцияны АқШ, Италия және Колумбия полиция қызметкерлері өткізді. Құқық қорғаушыларының мұндай шараны ұйымдастыруына есірткі саудасымен айналысатын мафиоздық топ болды. Операция барысында полиция 11 тонна кокаин мен 33 күдіктіні қолға түсірді. Мұндай тамаша операция колумбиялық полиция мен американдық есірткіге қарсы күрес басқармасының және әлемнің басқа да елдерімен ынтымақтастықта жасаған іс болды. Кокаиннің көп бөлігі Колумбияда тәркіленді. Полиция қызметкерлері Колумбиядағы елсіз ормандарынан қарақшылар есірткінің ізін суытпақшы болған 7 зертхананы тапқан. Сол жерде олар АқШ-қа, Европа арқылы Пагама мен Коста-Рика және Доминикан республикасына есірткі жіберіп отырған. Есірткі жемшідек контейнерлерімен тасымалданған. Сондай-ақ Колумбияда 33 күдіктінің 22-сі тұтқындалды. Ал қалғанын ұстау Италияда жалғасты. Американдық есірткіге қарсы күрес басқармасы қызметкерлері айтуынша, тұтқындау кезінде полиция қызметкерлері өз өмірлерін тәуекелге тігуге тура келген. Бұл адамдар соңғы күндер есірткі саудасымен қамауға алынғандар. Сонымен қатар олар агрессивті есірткі сатушылар, олар қаныпезерлер. Арнайы операция оңтүстік Италиядағы Калабрияда аяқталды. Рейд шарасын американдық есірткіге қарсы күрес басқармасының полиция қызметкерлері басқарды. Юнонның ғаламшарлық станциясындағы 5 жылдық саяхаты ең маңызды сәтке келіп жетті. Құрылғы Юпитердегі өз мақсатына жетті. Енді ол Юпитер орбитасына жетуі тиіс. Бұл 7-ші шілдеге жоспарланған болатын. НАСА ғалымдары бұл күнді үлкен толғаныспен күтуде. Қазіргі уақытта ғарыш шатыры газ алывы магнит сферасына кірді. Ал дүйсенбі күні құрылғының басты қозғалтқышы іске қосылды. Ол жылдамдықты азайтады және Юнон Юпитердің гравитациялық кеңістігіне кіретін болады. Зымыран қозғалтқышы керек уақытта және керек сәтте жұмыс істеуі керек. Құрылғыны орбитаға кіру үшін бағыттау міндет. Егер бұлай болмаса, ол тек Юпитер жанынан өтеді. Ең нашар нұсқасы жағдайында ғаламшарлық станция тапсырмасы басталмай жатып аяқталмақ. Ал егер бәрі сәтті өтсе, Юнон газ алыбының құпия әлеміне бас сұғатын болады. Юнон күн жүйесі қалай дүниеге келгенін зерделейтін болады. Ғалымдар іс жүзінде планета қалай жасалғанын түсінбейді. Біз күннің пайда болуынан Юпитер пайда болғанын білеміз. Юнон орбита алабында шамамен 2 жылға жоқ болмақ. Ол сол маңда оның бетінен 4000 шақырым қашықтықта 30-дан астам орам жасайтын болады. Әр айналым жерде 14 күнді алады. Ғылыми құрылғы аспаптары планетаның жылулық сәулесін өлшеп, оның атмосферадағы конвекциялық
үдерсін зерттейтін болады. Сондай оның магнитосферасы да зерделейтінін айта кеткен жөн. Осы ретте алынған мәліметтер бірегейлігімен ерекшеленбек. Аталған деректер Юпитердегі судың көлемі қандай, ол қалай бөлінетін зерттеуге зор септігін тигізбек. Бұл өз кезегінде оның атмосферасындағы оттегінің көлемін білуге мүмкіндік береді. Сайып келгенде ғалымдар Юпитердің қалай қалыптасқанын анықтауға үмітті. Юнондағы барлық ғылыми аспаптар салмағы 200 келі болатын титан қорапшасына салынған. Біз оларды қорғауымыз керек. Өткені Юпитер атмосферасы бүкіл күн жүйесіндегі ең қатал атмосфера болып саналады. Бұл планета стероидтан тұрады. Оның қуатты радиация тек адамда ғана емес, біздің электрониканы күйдіруге қабілетті. 2018 жылдың ақпан айында Юнонды орбитамен тоғыстыруға және Юпитер атмосферасына бағыттау жоспарланып отыр. Онда құрылғы жойылады. Бұны спутниктік планеталардың бірі Еуропамен қақтығыстың алдын алу үшін жасамақ. Болжам бойынша аталған планетада тіршілік әлемі бар болуы мүмкін.